ақын қазақстан журналистер одағының мүшесі қазақ журналистикасының қайраткері хамит әубәкіров 75 жасқа қараған шағында өмірден өтті ол 1945 жылы қызылқоға ауданының жасқайрат елді мекенде дүниеге келген 1968 жылы алматы мемлекеттік шетел тілдері институтын ағылшын тілінің мұғалімі мамандығы бойынша бітірген сол жылы жетібай поселкесінде жоғары оқу орнында дәріс берген еңбек жолын аудандық коммунизм туы қазіргі қызылқоға аудандық редакциясында корректор болып бастады осындай қатардағы әдеби қызметкерлікпен редактордың орынбасарына дейінгі жолдан өтті кейіннен партия кеңес кейін бұдақ органдарында жауапты басшылық қызметкерді атқарды 1992-1999 жылдары аудан әкімі аппаратында бірқатар қызметте болған хамит Аубакіров өңірдің қоғамдық саяси өміріне де белсене араласты Қызыл қоға аудандық партия комитетінің бюро мүшесі екі мәрте халық депутаттар аудандық кеңесінің депутаты болып сайланды халық қалаулысы ретінде өзекті мәселелер қордаланған проблемалардың оң шешімін табуына өзіндік үлесін қоста. елге адал еткен абыройлы қызмет ету жолындағы жетістіктері лайықты жоғары марапаттарды еленді. еңбек ардагері медалімен наградталып қазақ журналистикасының қайраткері атанды осы орайда атырау телеарнасының ұжымы қазаға байланысты марқұмның отбасына және туған туыстарына қайғыра көңіл айтады